соңғы мәліметтерге қарағанда түркияда бір күнде болған екі бірдей қуатты зілзала құрбандарының саны 2.900-ден асты 16 ға мыңға жуық адам жараланған қаза тапқандардың саны бұдан да көп болуы мүмкін іздеу құтқару жұмыстары үйінділерді тазарту әлі де жалғасып жатыр трагедияға байланысты елде 7 күндік ұлттық аза тұту жарияланды ақпанның 12-сіне дейін күллі ел аумағында мемлекеттік тулар жартылай төмен түсірілді қайтыс болған барша азаматымыз алланың мейіріміне бөленіп жараланғандар тезірек сауығып кетуіне тілектеспін халқымызға көңіл айтамын түркияға көршілес сирияда жер сілкінісі құрбандарының саны 1400-ден асты 3530 адам жарыланған. мұнда да марқұмдардың саны әлі де өсуі мүмкін елдің бірнеше қаласында іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр